Достар, Ютубтан білім беру каналын ашсаңыз болады, сол арқылы ақша тапсаңыз болады. Қараңдаршы, қандай керемет әдемі сурет жасаған чат GPT. Осы функционал бірнеше аптада шығатын болады. Кеше ғана жариялады. Керемет мүмкіндік. Мында жазасың кез келген нәрсені, маған вот Ньютонның осындай экспериментін жаса деп жазған, и осындай керемет сурет, диаграмма жасап берді. Бұдан еще сіз анимация жасай аласыз, яғни осыны видеоға айналдырып жібере аласыз да. И сіз Ютубтан образовательный бір какой-то физика туралы ақпарат берсеңіз болады. Сіз обязательно физик болуыңыз шарт емес, просто сіз түсініп аласыз, осы мынау бұл диаграммада не айтылып жатқанын айтасыз. Вот күн келеді, күн осындай түстерге бөлінеді деп осы физиканы оқып аласыз да, осы тақырыпты, соны айтасыз, болды. Келесі видеода тағы да бір биологияға қатысты бір осындай сурет жасайсыз әдемі, соны анимировать етесіз, сосын сол тақырыпты өзіңіздің тіліңізбен айтасыз. Сол кезде сізде Ютубта просмотрлар болады, өйткені мына бір нәрсе үйренемін дейтін адамдар бар да интернетте, бірақ қазақша ақпарат жоқ. Вот осындай сіз жайлап осындай өзіңіздің брендіңізді дамытып, образовательный контент өте жақсы кетеді. Мен білемін, өзімнің блогым сондай образовательный, жолдасымда да сондай образовательный. Ютубта образовательный контент өте жақсы жүреді. Достар, егер осы сізге қызық болса, қолданып қалыңыздар. Чат GPT осындай күшті функционал жасады.